Сәлем, достар, сендер Ақботадан тәттілер каналындасындар. Бүгін біз осындай өте дәмді төл үйретін пешене пісіретін боламыз. Кімге қызғара тағырыңыздар алып біз кеттік. 175 грамм. Сахар 50 грамм. Сары май 75 грамм. Бір дана жұмыртқа. Бір шай қасық қопсытқыш. Сары майды вилкамен осылай еземіз, және де үстіне сахарымызды құйып, жақсылап вилкамен араластыратын боламыз. Үстіне бір дана жұмыртқамызды салып, тағы да вилкамен жақсылап араластырамыз. Енді ұнымызға қопсытқышты қосамыз, және де жақсылап араластырамыз, массаға қосатын боламыз. Бұны бөліп-бөліп саластыр, яғни қамыр қалпына енгенше. Соңғы жақтарында қолға жабыспайтындай қылып, қолмен илейтін боламыз. Онды негізі артық қосуға болмайды, бірақ әркімнің оны әртүрлі, сондықтан да кішкене артық қосуыңызға болады. Өте жұмсақ болады, енді осыны сатын боламыз. Онда аз-аздан қосамыз, оның сеуілген үстелге илейтін боламыз. Қалындығы 5-6 мм-де болу керек. Және де арнайы формалармен кесуіңізге болады, или дәл мен сияқты бокалмен ойуыңызға болады. Тақ қалған жерлерін бөлек алып, тағы да оларды қосып пісуіңізға болады. Және де пергамент қағазын табамызға жайып алып, оның үстіне қамырларымызды, яғни пешене белгісінде жасалған қамырларымызды салатын боламыз. Енді мұна екінші бөлігі, яғни қыралған жерлері, соларды тағы да бөліп, тағы да жасауыңызға болады. Енді 180 градусқа 10-15 минут пісіріп алатын боламыз. Міне бізде дайын, дәл осындай болады. Енді арнайы ыдысқа салып алайық. Арнайы ұрысқа салып алдық. Осымен видео тамам, сіздерге назар лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер, және де сау болыңыздар.